пайдаға кенелеміз деп қарызға батты. Қарағандылықтар қаржы пирамидасының құрбаны болдық деп шағымдануда. Электронды саудамен айналысамыз деп алдап соққан компанияның қызметкерлері адамдарға мол табыс табудың жолын көрсетпек болған. Нәтижесінде несие алып банкке берешек болғандар да табылуда. Кьюнет халықаралық компания болып табылады. Олар жеке гигиена құралдарын, тұрмыстық заттарды, сағаттарды, жол жүру пакеттерін және тағы басқаларын ресми түрде сатумен айналысады. Көпшілік жұрт Кьюнеттің пирамида екеніне сенімді. Яғни компанияға тіркелгеннен кейін сіз соңыңыздан бірнеше адама келуіңіз шарт. Мысалы, Иранда мұндай әрекет үшін филиалдарының жабылуына және оның мүшелерін тұтқындауына алып келген. Сонымен қатар, мұндай заңсыз әрекет үшін Канада мен Әзербайжан мемлекеттері заңға жүгінген. Ал компания болса, мұның барлығы теріс ақпарат. Жұмыс істеп, көздеген мақсаттағы қаржыны табу адамның өзіне байланысты деген ұғыммен бас тартпай отыр. Я говорю, для того, чтобы войти в компанияға кіру үшін ақша керек. Олар өздері қанша сома екенін айтады. Аз ақша емес. Олар көбінесе келген адамдарға банкке барып кредит алуға үгіттейді. Нәтижесінде Лариса ұлының компанияның құрамына кірген ақшасын төлепті. Енді ол банк алдында миллионнан артық көлемде берешегі бар. Адамдар кредитке алған ақшасын жабу үшін жұмыстарын, сабақтарын тастап, компанияға тіркелетін адам іздейді. Біз жергілікті Кьюнет компаниясының жетекшілеріне хабарласып, пікірін білдіруді сұрадық, алайда олар бұл тарақтап, жауап беруден бас тартты. Ешкімді компания үгіттемейді, әркім өз еркімен келеді. Әрине, еңбек жасаған адам шағым жасамайды, өйткені оның жетістігі бар. Тек жалқаулар үшін үнемі сылтау керек. Мәселені түпкілікті анықтау үшін Алматы қаласындағы бас офис менеджерлеріне хабарластық. Алайда олар компанияға жұмыс істеп, жетістікке жететін адам үшін ешқандай кедергі жоқ. Бұл расталған табыс көзі деп жауап берді. Сондай-ақ, бұл компанияның Қазақстан аумағында 10 жылдан бері қызмет етіп келе жатқанын алға тартып, барлығын заңға сыйғызды. Кьюнеттен қорлық көріп алданған Ларисадан бөлек көп адам бар. Бірақ олардың барлығы камера алдына шығып шағым айтудан қорқады. Олар тек біз заң органдарына әріптестік жолмен арыз жазғаннан басқа амалымыз жоқ деп кюнуде. Карагандинцы сталкиваются с работой пирамид, наверное, стабильно хотя бы раз в год, обычно по какой-то финансовой схеме, какую-то фирму, каких-то людей конкретных начинают привлекать к уголовной ответственности. Я бы, в принципе, изначально людям, которые все-таки хотят столкнуться с такими фирмами, работать с ними, советовал изначально досконально изучить репутацию этой фирмы, изучить ее в разных источниках, изучить принцип работы данной фирмы, если все-таки хотят рискнуть, сотрудничать с подобными фирмами. Но, в общем, если вы видите в работе данной организации признаки финансовой пирамиды, лучше, конечно, для себя отказаться. Сложно доказать само хищение, потому что определенным лицам в пирамиде все-таки деньги отдаются, возвращаются, и они будут довольны, и они будут защищать даже эту самую компанию. Ал заңгер Илья Махловтың айтуы бойынша, егер қиын жағдайға тап болсаң, жылап отыра берудің еш қажеті жоқ. Құзырлы органдарға шағымданып, істің анық-қанығына жеткізген дұрыс дейді. Жан Нұрсын Детулла, Қызыберік Қошанов, Наталья Зайц, 5-ші арна.